Енді шетел деген кезде бәріміздің бүйрен жүріп тұрады ғой, енді шетелде білім басқаша шығар деп. Өзім Аляска университетінің дін негіздері факультетінің ішінде хадис бөлімін таңдап, соны бітіріп шықтым. Шетелде білім алудың пайдасына келетін болсақ, әрине пайдасы да бар. Өйткені білімнің бастауы, қайнар бұлағы, сосын тіл жағының практикаға өте көп көмегін тиеді. Ол жақта барардан алдын бізде нұрмарақта немесе медреселерде сабақ алса, біріншіден оларға Аляскадан келген үлкен докторлар бізде нұрмарақта сабақ береді. Солар Мысыр жайлы кішкене түсіндіріп өтеді, қиыншылығын атап өтеді, сосын білімнің қаншалықты алыну керек екенін, қай шеңберде болу керек екенін түсіндіргеннен кейін студенттерге көптеген жеңілдігін тигізеді. Діннің негізін ол шетелден қаласа, шетелдің менталитетіне үйлестірілген түрде, соған құралған түрде дінді үйренеді. Ал ол бізге келген кезде, біздің салт-дәстүрге, санамызға қарсы келіп, ол елге келгенде сыйыспай, керісінше қарсы соққылар алып жатады. Өйткені неге? Ол біздің салт-дәстүрді бағаламайды, біздің салт-дәстүрге құралған түрде дінді үйретілмегеннен кейін ол көптеген зардабын көреді ол нәрсенің. Аляскаға немесе шетелдегі діни университеттерге баратын кезде муфтияттың қойған өздері келісімшарт жасаған университеттер бар, соларға барып, солардың тіл үйрететін орталықтарына барып оқығанның өте пайдасы көп деп айтсақ болады. Ұстазсыз білім ол көпке апармайды адамды. Ұстаздың алдынан өту керек. Осы жақтан жаңағы фундамент деп жатырмыз ғой. Астын осы жақтан қалап баратын болса, онда ол ешқандай адасушылыққа немесе басқа бір жаққа ұрынып қалуына ешқандай кедергі болмайды.